Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бүгін Алик KZ. Бүгін менің қасымда Әрине, мен, достар, Аятолла. Бүгін біздер бұғы деген бір ойын 99 күн өмір сүретін боламыз. Біздің артымыздан бұғылар, бұғы болады, короче, сосын ана нелер болады. Короче, сол қиындықтан өтуіміз керек. 99 күн өмір сүру өте қиын дейді. Көбісі айтады сондай. Давайте смело лайктарды басып, арнаға тіркелеміз, төменде подписаться деген қызыл кнопканы басамыз. Давайте. Достар, міне, біз ойынды бастап Екі жатырмыз. ағашты комбо қылып сындырасың ғой, қарасana. О, бір. Магазин. Телефоннан ойнау қиын екен да. Бүйтіп алсаң, кішкене оңайырақ болады ана дұрыстағы сияқты. А, бүйтіп па? Ана сжанецийді көрдің ба сен? Аха. Соны егесің әрбір жерде. И сосын ағаштарыңды отқа саласың. Ойбай, өзім өртеніп кетпейін. Видеоны баста. Видеоны бастап отырмын ғой. Дұрыстағыдай ойнаған қиын екен. Карта өзгерді дейді. Ойбай, өзгерді деп қой, Жоқ, үлкейді. карта үлкейді. Достар, сендер лайктарды басыңдар ал. Мә, мынау о даста даспажение берді. Давайте біз охотаға шығайық. Қоянды өлтіріп бастап отырсың ба? Кішкене бүйтіп ойнайық, достар. Кішкене ыңғайсыздау болады. Қояннан ет шығады, соны пісіресің де жейсің, қайнайсың. Білем, Ал спринтте жүреді. Мен кішкене фейк. Мә, мен мынаны әшейін. Ей, еті қайда? Мен арық қой. Мына ақ па? Бұған не бірдеңе, бір адам жүреді, соны сұрап, соған бересің. Сол кезде бір зат таңдайсың. Әлі менің қарным ашып жатқан жоқ. А, мына мен былай қатып жүреді екенсің. Ал кезеттен көріп алсам. Наган. Ой, ё-моё, мен жеп қойыппын ғой, ой. Простите, тоқсан. Үйлерді ақтарамын. Достар, смело лайктан басыңдар ал. Давай, сен де айтып қойсай. Үйлерді тексермеппіз ғой біз. Давай, мен кішкене қатты жүгіре салайын. Түн болды дейді. Ой, қаш! Қаш, Түн қаш, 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 қаш. Қазір ана бұғы келеді де көтін айырып жібереді де. О, түн болып басталды. О, еттерді пісіріп қойсаң дейсің да. О, қарны тойдырып жібердің ғой. Ой, ё-моё, мынаны енді ағаш жинап келу керек қой бізге. О, точно. Жоқ, ей, қазір бұғы бізді өлтіріп тастайды ғой. Жоқ, өлтірмейді. Басы жинай болсын. Сақ, сақ, сақ. Бұғыны көрген сияқты едім. Бұғының қасына барсаң, қашады. О, нормально. Жиырма Мына жаққа жеті. инструменттер саласың бүйтіп. Білемін. Ойнайтын, достар. Әлі үш. О, қоян. Бері кел, охотаға шығып отырмыз. Сен ала бер. Ана қоянды өлтіріп келейін. Мешок сатып. Хороший ма? Сен негізі ойнап ойнап жүрдің да, менен ертерек ойнадың да? Ана бір қып қызыл адам бар. Соның ол негізі мертвый түсіреді ғой. Сол ең не мен деген мықты адам деп мертвый түсіре бергендіктен көре берген ғой сол адам. Мен саған старый фонарь апарамын. О, достар, аллергия ма, не ма? Достар, мен бірнеше күн ауырып жүрген болатын, сондықтан айып етпеңіздер. Мен бүгін ғана досыммен видео түсіріп отырмын. Атта қазір қазір не істейтін едім, бұрыннан бері уже видео түсіретін едік те, достар, уақыт болмай қалды Қасқыр да. келеді, мә, фонарьдан. Ой, мынаны корреличный наган беремін. Қайсысын басушы еді? А, міне. Бол, менде хороший мешок. Хороший. Мә, сен мына кроличный наганы ана адамға бер. Қасқырлар Ей, ырылдап жүр ғой. Ей, тоқта, тоқта, тоқта. Кел. Охота шығып келген ма? Мына кроличный ноганы мынаған бер. Уже Ол мен өлді. қасқырдың кожасын шығарып тұрмын. Фигура. Фигурасы? Шкурасын. Шкурасы, фигура дейсіз ғой. Ешті. Сосын анау видеоны түсірейік та, андай андай өз денеңді үлкен қылып дамытатын. Келесі видеода соны түсіретін боламын. Давайте смело лайктарыңды басыңдар. Негізі екі адаммен қызық болады да, достар. Өзің жалғыз бір қорқып аласың, анау мынау дегенде охотаға түсіп. Морковьты жейік. Револьвер. Е, мен қарным тоқ екен ғой. От қасқы. Менің қарным ашып отыр. Ол винтовканың ғой. Бірақ винтовканың өзі жоқ. Винтовканың өзі жоқ. Винтовканың оғын. Осы ойынды кім шығарды екен, е? Осы ойынның бұл негізі андай версиясы да, анау демо. Әлі толық шықты ма? Міне снайп винтовка бар енді. Міне аштым. Міне мен винтовкамен барлығын. Е, бүйтіп жүрсең болады ғой, қара. Мынаны сыймай қалса, қасына ананы алып жүресің. Күшті. Андай сыймай қалса ананың қасы. Ей, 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 мынау топас екенің бар ғой. Ей, бізде Маған тамақ дайындап қойшы, тамақ жеймін. Тамақ дайын. О, мына айтты. Ягода. Ей, мир. Ой. О, хороший мешок. Мына жақта угол мен теңге тұр ғой, ала салайын. Бұл қасқырды өлтіріп қойсам қалай болады екен, ә? Қазір оны қасқыр жейді ғой. Бейшара. Е, қайғы, қайғы, қасқыр жаққа барма. О, мына кішкене семіз. Барс. Барс. Ей, барс. Атылды. А, мен сүтін қосып жатырмын ғой прям. Болды, сундукты ашамын. Магазин. Түн болды дейді. Түн болды дейді. Кеттік. Қаш, қаш, қаш. Аа, құрт. Тамақтарым дайын мен. О, уже 7 минут болып кеткен ба, достар? Қалай сонда? Келесі екінші бөлім күтсеңіздер, давайте смело лайктарыңды басыңдар. Просто мен 15 минут артық видео түсіре алмаймын. Давайте смело лайктарыңды баса берсеңдерші. А, о, и, и, а, у, и, и, а, у, и, и, а, у, и, и, а. Мен ашпын, тамақ бер. Иә, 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 білеміз, білеміз. Рас. Тоқта. Ты голоден деп жатыр. Судың ішінде құямын. Е, кім қасымызда отырған? Шықылады. Мысық шығар да? Мына тамақтарды өртке апарсам піседі. Йо, мен ауырып жатырмын ба, аллергия ма, не мынау? Үй, мен шикідей ет жеп тұрмын. Шикідей етті жейді. Мә, қояндар толып жүр ғой прям. О, о, и, а, о, и, а. 15 минуттан артық түсіре алмаймын ау деймін. Да, негізі біз қатты ойнап жатқан жоқпыз да? Күшті ойнадыңыз. Иә, негізі. Давайте смело лайктарыңды басып, арна тіркеліп, подписаться деген қызыл кнопканы басыңдар. Давайте қызылдат, қызылды деп ақ ауыстырып жіберіңдерші. Давайте. Ана қоңыраушаны да басуды ұмытып кетпеңдер, ей. Басыңдар. Бас деймін. Күтіп отырмын сені. Ай, бастың ба? Верстак для крафта істеуіміз. Е, ана бұғыны көрдің ғой, что-то, е? Әлі көзіме солай көрінді. Ма? Е, еще бұғы өлмейді ғой. Ол бізге қарап тұрады. Мертвый ма, бірдеңе ғой анау. Мертвый ма деуші еді. Ол тек қараңғы жерлерде жүреді да. Үңгірде жүреді сондай. Мұстафа, ағаш сындырып анау верстакқа апар. Қазір мынау охотаға шығып жатқан ғой. Өзен ішінде шомылып жатырмын ғой. Че там ба? Я сындырайын мен. Сосын мен карта істеймін. Қазір 10 минут болды. Давайте смело лайктарды басып. Ей, мынау не болып кетті? Кетші, ей. Бәсе. Хороший ма? Хорош деп тұр. Ол үш ағаш жатыр. Морковь ты толып жатыр. Түктің ішін деп ұшып баратсың ғой, короче. Йо, мен бекер ағаштың бәрін сындырып сындырып соны не істеп тастадым. Жындай екенмін ғой бар ғой. Ана талдарды өтеме. Оларды егесің. Сөйтіп ағаш көбейе береді. О, нормально. Давай, ағаштарды салып ана верстакқа апар. Верстактың қасына қойып қояйын ба? Сөйтіп жейді. Ням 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 деп. Салып тастадым. Енді маған карта істеу керек. Карта. Карта істейміз. Шексіз Карта, дейді ғой. верстак істеймін. Мен верстак істеймін. Ловушка шексіз дейді. Ол верстак істеймін да. Достар, негізі бар ғой, осы видео үшін мен алыс жақтан келдім да досыма ше. Сосын смело лайктарды басып Қарасаңыз. арнаға тіркелеміз. У, карта дүниежүзі көрініп тұр ғой. О, нормально. Мен мына жақтан да бассам. Я, алдында мен тұрмын ғой. Сосын О, әлі таң екен. Компас қашан жасаймыз негізі? Ана, ұрылмайды. Түн болғанда. Әлі таң. Ұшамыз ғой ондай кезде. О, о. О. Мына ягода жеп не істейсің? Одан түседі. Ет қымбатырақ емес па? Ух, О, мынау секіріп жүр ғой. міне жем бар. Егеміз. Я, қасыма бұғы келіп тұрмасын? Қарап тұруы мүмкін. О, глупый лесу. Раз пропустит. Міне. Менің қасымда еттер бар. Болайын. Еште. Басылды. Онда осы жерден видеомызды аяқтайық па? Екінші бөлім шығара салайық қазір. Давай сөйтеміз да, таң атсын. Давай, не істейміз ба? Екінші бөлім сосын шығарамыз. Давай, кел. Істеп алып шыға алмай қаласың ғой да? Информация? Что за информация? Мұстафа, маған қарашы, істеп алып шыға алмай қаласың ғой. Алып тастасай. Ала алмаймын. Төбесімен шыға аласың ба? Жоқ. Енді бұзып тастай. Мен там шығамын. А. О, о, кел. Осы жаққа тығыламыз. Қорғанамыз. Давайте осымен видеомызды аяқтайық. Смело лайктан басып арнаға тіркелеміз. Давайте. Осымен видеомыз аяқталды. Екінші бөлім қазір түсіреміз. Содан кейін ертесі күні ма шығарамыз ғой. Давайте.